сіздермен бірге мен Жанар Меңдігерей. Біз өзімізді жалғастырамыз, армысыздар. Және жаңалықтар топтамасына сурдо аударма жасайтын әріптесім Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Ресейдің Коми республикасындағы Северная шахтасында болған жарылысқа орай Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Хатта Нұрсұлтан Назарбаев кеншілер қазасы туралы қайғылы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын және марқұмдардың отбасылары мен туған туыстарына Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан қайғырып көңіл айтатынын жеткізген. Айта кетейік, өткен аптада Ресейдің Воркута қаласының көмір шахтасында жарылыс болып 26 кенші жоғалып кеткен еді. Олардың барлығы қаза тапты деп танылды. Жұмысшылардың тірі қалуы екіталай деген елдің вице-премьері іздестіру операциясының тоқтатылғанын хабарлады. Марқұмдардың бесеуі құтқарушылар да қалғаны кеншілер. Ангела Меркель билік басында отырған 10 жылдан астам уақыт ішінде бет-бебет келген ең күрделі мәселелердің бірі мигранттарға қатысты туындаған ахуал екен мойындап отыр. Бұл туралы Германия канцлері жергілікті телеарналардың біріне берген сұхбатында айтқан. Босқындарға қатысты саясаты үшін Меркель ханым соңғы уақытта көпшілік тарапынан қатаң сынға ұшырап келеді. Соған қарамастан канцлер ұстаған бағытының қиындықтан шығар жолындағы ең дұрыс шешім екеніне шүбә келтірмей отыр. Жалпы Франтекс агенттігінің хабарлауынша өткен жылы Германияға 1 миллион 200 мың мигрант саяси баспана сұрап келген екен. Ал Швейцария халқы заң бұзған шетелдіктердің елден жер аударылуына қарсы. Мемлекетте кеше өткен референдум қорытындысы осыны көрсетті. Дауыс беруге қатысқандардың 59% бастаманы қолдамайтын болып шықты. Жалпы мұндай идеяны Швейцарияның халықтық партиясы көрсеткен еді. Оның мүшелері көші-қон саясатын көшуді көздейді. Ал оған қарсы тарап, бұл шараның кесірі осы елде неге келген шетелдіктерге де тиіп кетуі мүмкін деп қауіптенеді. Алматы қалалық сайлау комиссиясының мәліметінше мәслихат депутаттарына 114 үміткер тіркелген. Оның 37-сі Нұр Отан партиясы, бір үміткер Ақ жол, бір үміткер Ауыл партиясының атынан сайлауға түссе, қалғандары өзін өзі ұсынған. Олардың сайлаушылармен кездесіп, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге барлық жағдай жасалған. Ал дауыс берушілер сайлауға 15 күн қалғанда өзінің тізімінде бар жоғын тексере алады. Басқа қалада дауыс беремін дейтін сайлаушылар есептен шығару куәлігін алуы тиіс. Қазіргі таңда есептен шығару куәлігін беру ережелеріне өзгерістер енгізілген. Бұрын бұл құжатты қолма-қол алуы талап етілсе, бүгінде арызын факспен жіберуге немесе жақындарына сенімхат беру арқылы да алуға болады. Айта кетейік, қалалық мәслихат депутаттығына ұсыныс берген 168 үміткердің 54-і сайлау додасынан шығарылған. Салық жағынан декларация өткізген кезде қателіктер жіберсе, округтік сайлау комиссиясы өз шешімімен оны сайлаудан түсіруге құқығы бар. Сондай жағдаймен 14 адам түсірілді. Қалғаны өздері арыз жазып, өз еркімен сайлаудан түскен болатын. Соның нәтижесінде 114 адам қалды бізде. Маңғыстаудағы Мұнайлы аудандық мәслихаты депутаттығына кандидат Садуақас Битан ел сенімін ақтаудан асқан мәртебе жоқ екенін айтады. Еңбек жолын ұңғымадан жөндейтін жұмысынан бастап алған ол басшылық қызметке дейін көтерілген. 45 жастағы үміткер 25 жылдан бері мұнай саласында тер төгіп жүр. Қарапайым еңбек адамының тыныс тіршілігімен етене таныспын дейді Садуақас Битан. Сондықтан өзінің сайлау алды бағдарламасында жұмысшылардың жағдайына жіті мән беріп отыр. Бұған дейін екі рет аудандық мәслихат депутаты атанып, Мұнайлы ауданындағы мектептер мен балабақшалардың көптеп бой көтеруіне өз үлесін қосыпты. Енді осы сайлауда жеңіске жетсе, ауылдағы жолдарды жөндеу мен халықты ауызсумен қамту, мал және егін шаруашылығын дамыту, жұмыс орындарын сақтау сияқты бірқатар әлеуметтік мәселелердің оң шешімін табуына атсалыспақшы. Қазіргі таңда мемлекеттен көптеген көмектер бөлініп жатыр. Әркім өзінің жеке кәсібін ашып, ауыл шаруашылығын, мал шаруашылығын, егін шаруашылығын дамытуға өзімнің көмегімді тигізсем деп ойлаймын. Әлеуметтік нысандардың барлығы бар. Дейтұрған мен қазіргі таңда біздің өзіміздің алға қойып отқан жоспар бойынша ауыл ішілік жолдарды одан сайын көбейтіп, жол салып, халыққа барлығынша мейлінше қызмет жасау. Қарапайым сондай жұмысшылар отбасында дүниеге келгеннен кейін әрқашанда жұмысшының жағдайы ең бірінші назарымда болады.
Қазақстанда мемлекеттік аудит жүйесі іске қосылды. Енді түрлі ведомстволардағы қаржылық операциялардың жүзеге асуын мемлекеттік аудиторлар тексереді. Өткен жылдың соңында қабылданған мемлекеттік аудит және қаржылық бақылау туралы заңға сай олардың жұмысы енді қатаң қадағаланады. Яғни атқарған істерінің сапасы үнемі бақылауда болмақ. Аудиторлар міндетті түрде сертификаттаудан өтуі тиіс. Бұл қызметті тек тәжірибесі мол ұлттық комиссия сынағынан өткен азаматтар ғана жүзеге асыра алады. Сапа бақылауы кезінде жұмысын тиісті деңгейде орындамағаны белгілі болған аудиторлар сәйкесінше әкімшілік немесе қылмыстық жауапқа тартылады. Каждый шаг аудитора будет проверяться. Аудитордың әрбір қадамы тексеріліп отырады. Оның кәсіби біліктілігі, әділдігі қадағаланады. Оларға қойылатын талаптар күшейеді. Жұмысқа кіріспей тұрып, бұл адамдар өзінің білімін арастауы керек. Мемлекеттік аудиторлар өз жұмысын жаңа заңда көрсетілген стандарттарға сай жүргізуі тиіс. Егер олардың жұмысы осы стандарттарға сәйкес келсе, бақылаудан өткен мекемелерді қайта тексерудің қажеті туындамайды. Қазір дизайнның сан алуан түрі бар. Ландшафты, интерьерлі, кескіндемелі дизайн. Енді оның тәтті деген түрінде кездестіруге болады. Ақтаулық дәрігер Ләззат Шайхиева сует, яғни тәтті дизайнның шебері. Бала күтіміне орай еңбек демалысына шыққан ол, бос уақытында шығармашылықпен айналысуда. Оның шеберханасынан тәттілермен шоколадтарды қуыршақ пен қағаз гүлдермен үйлестірілген композицияларды кездестіре аласыз. Вот видите, вот по бокам получаются конфеты. Сверху у нас цветочки ручной работы, в них тоже конфеты. Любую конфету можно вытащить без каких-либо затруднений и съесть. При этом вот сама композиция, сам букет, он не пострадает. Ләззат Шайхиева осыдан 4 жыл бұрын ғаламтордан ерекше кондитер шебері туралы мақала оқиды. Өнер онап, өнеге тұтады. Қиялы ұшқыр шебер кондитер өнімдерін тәтті дизайнмен әзірлейді. Бұл көзге қуаныш сыйлайды, дейді Ләззат. Вот, я очень рада, что я занялась этим хобби, потому что қолым бос кезде айналысар сүйікті кәсібім бар. Жұмыс жасаған сайын жаным жай тауып жеңілдеп қаламын. Отбасым үлкен, 4 ұлым бар. Арманым адамдарға әдемілік пен қуаныш сыйлау. Сүйікті ісім кәсібіме табыс көзіне айналды. Он саусағынан өнер тамған кондитер жұмысына қажет материалды ғаламтор арқылы тапсырыс беріп алады, немесе дүкеннен сатып алады. Гофрленген қағаз, қайшы, желім және тәтті тағамдарыңыз болса болды. Мұндай істі оңай бастайсыз. Қағаздан раушан гүлін, бәйшешек пен қызғалдақты жасау кез келген адамның тіпті балалардың да қолынан келеді. Мне нравится, как моя мама делает букеты из конфет. Мы на мое день рождения. Менің туған күнімде анам маған арнап тәттілерден гүл шоғын жасап шықты. Достарымның туған күніне конфеттен жасалған ойыншықпен торт сыйлаймыз. Бұл идеяны анама мен айттым. Қазір шебер жәрмеңкеге қызу дайындық үстінде, алда әлі біраз шаруа күтіп тұр. Бұл жолы тек гүл шоқтар ғана емес, тәттіден қуыршақтар мен көбелектер жасамақ. Болашақта жеке дүкен ашуды жоспарлап отыр. Сол кезде ерекше дизайндегі тәттілер көпшілікке қол жетімді болмақ. Гаухар Мұхатаева, Саламат Бекбаев, Ақтау, 24 кезет. Ырысымен ынтымағы, бірлігімен тірлігі жарасқан Қазақстанда ел көрген емеспін. Украина азаматы тың игеруші Василий Сироватка біздің мемлекет туралы осылай деп толғанады. Ағынан жарылған ақсақал сонау 1960 жылдары қазақ жерінде тұрып тың игеруге қатысқан. Қазақ даласында өткен өмірдің осы бір кезеңін ол еңбек бақытты шағым деп біледі. Впечатления самые лучшие. И целине, и о людях, и о тех же казахах. Василий Сыроватка біздің елден алған әсерін осылай еске алады. Киевтің тұрғыны өткен ғасырдың ортасында Қазақстандағы тың игеруге қатысқан көптің бірі. Я слышал о казахах. Мен қазақтар туралы алғашқы курста жүргенде естідім. Менмен бірге жатақханада Қазақстанда тың игеруге қатысқан жігіттер тұрады. Олардың қазақ халқы жайындағы әңгімелерін естігенде қазақ елін көруге деген құштарлығыңды еріксіз оятады. Қария кеңес үкіметінің әр қиырынан келген азаматтармен бірге 8 жылдай Қостанай облысында совхоз көтеруге атсалысты. Қазағы бар, орысы бар, украин немісі бар. Осы күнге дейін ынтымағы айрандай ойып отырған Қазақстандай жер көрмедім деп ағынан жарыла сөйледі тыңгер. Қазақстан, на мой взгляд, Қазақстанда көптеген ұлт өкілі тұрады. Қазақ, орыс, украин, неміс және тағы да басқалары бар. Осыншама халық татулық пен бірлікте өмір сүріп жатқан елді еш жерде көрген емеспін. Қазақ еліндегі берік достықтың, баянды бауырластықтың тамашы дәстүрін тың игеру жылдарында айқын көрдім, дейді Василий Сыроватка.
Ал бірінші Наурыз Қазақстандағы халықтардың бір-біріне алғыс айту күні болып жарияланғанын естіген ол, бұл жаңалықты жала қабылдады. Что я вам скажу, передайте. Қазақстанның мұндай айтулы мерекені тойлап жатқанына мен қуаныштымын. Барлық қазақстандықтарға осы мемлекетте тұрып жатқан бүкіл халыққа менің құттықтауымды жеткізіп, ел бірлігін сақтап жүрулеріңізге тілектес екенімді айта барыңыздар. Украина астанасы Киевтен Жасын Біркенов және Михаил Мищенко арнайы 24 кезет үшін. Алғыс айту күні қарсаңында белгілі қазақстандық велошабан дос Андрей Кашечкин отандастарын құттықтады. Қызылорда веломектебінің түлегі талай халықаралық додаларда топ жарған спортшы бүгінде жаңа Байқоңыр Тим велокомандасының негізін қалаушы. Команданың тұсауы жуырда Бельгияда кесілді. Көп ұлтты топтың құрамында болашағынан зор үміт күттіретін жастар жеткілікті. Мұндай команда құрудағы мақсат бейбітшілікті ту еткен Қазақстанды халықаралық аренада таныту, дейді шабан дос. Я родился в Казларде. Мен Қазақстанда, Қызылорда қаласында туып өскенім үшін ата-анама алғыс айтамын. Кегізде егер өзге жерде дүниеге келсем, осындай жетістіктерге жетуім мүмкін болар ма деген ой келеді. Мүмкіндікті пайдаланып, мені спортқа баулыған жаттықтырушыларыма да алғыс айтамын. Содан кейін әрине бейбітшілік пен татулықты туып өткен еліміз үшін, ашық аспанымыз үшін, пейіл екен халқымызға, президентімізге шексіз ризашылығымды білдіргім келеді. Мереке құтты болсын. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданындағы шаруа қожалықтарының бірінде ат спорты мектебі ашылды. Мұнда қазір ағылшын, араб тұқымдас 12 сәйгүлік бар. Шалғай ауылдың 10 шақты тұрғыны жаңа жұмыс орнымен қамтылды. Олар жергілікті қара домалақтарға атқа мінудің қыр-сырын үйретеді. Басты мақсатымыз жасөспірімдерді бәйге, көкпар, теңгерлеу, аударыспақ сияқты ұлттық спорт түрлеріне баулу, дейді кәсіпкерлер. Бұл ауданда ашылған екінші мектеп болашақта иппотерапияны қолға алуда жоспарда бар. Үйленеміз деген бала көп осы ауылда. Бос жерде қап осы бала түгел жоқ, осы жерде атқа мінем деген бала санында көп, қазір бәрі ат десе ешкен ас жер қойды, қазір қазақтың баласы. Ауылда қазір демалыс сайын ат жарысы болып тұрады, бәйге болып тұрады, тай жарысы болып тұрады балалардың бәрі қазір. Жалпы балалардың ынтасы жақсы. Қырғызстан билігі шенеуніктердің ұлан асыр той жасауына тыйым салғалы отыр. Тіпті бұл өзгерісті заңды түрде бекітпекші. Қазір аталмыш жоба депутаттардың қарауында жатыр. Биліктің бұндай қадамға баруына соңғы кезде мемлекеттік қызметкерлер жасаған салтанатты шаралар төңірегінде сұрақтардың көбейіп кетуі түрткі болған. Халық дүркіретіп той жасауға олар қыруар қаржыны қайдан алады деген мәселе көтере бастапты. Қай қырғыз болса да қалтасындағы соңғы ақшасын шашып, немесе қарызға белшеден батып, ұлан асыр той жасағанға құмар. Тіпті шенеуніктердің тойы бірнеше күнге созылған мерекеге айналады. Осындай қымбат шараларды қысқарту үшін парламент депутаттары тиісті заңнаманы қолға алды. Мұндайда бізден ақырғы күндерде қада салдық. Шенеуніктер ұйымдастыратын ұлан асыр тойлардың артында жемқорлық тұр. Сондықтан біздің дәстүрді ретке келтіретін заңды талқылап жатырмыз. Енді депутаттар шенеуніктерді қонағы 150 адамнан аспайтын, бірақ күнде бітетін қарапайым той өткізуге міндеттемек. Ал қыдыру кезіндегі салтанатты шеруде 5 көліктен көп болмауы керек. Мұндай шектеулер туған күн, тіпті жерлеу рәсіміне де қатысты болмақ. Бұл мемлекеттік қызметкерлерге ғана қатысты болса да, қарапайым халық қазірден бастап алаңдап отыр. Мәселен, мен жуырда тұрмысқа шығам. Тойымда 300-ден аса қонақ болады. Адамдардың санын қалай шектейміз? Туыстарымыз бар, достарымыз бар, 150 адам екі отбасы үшін өте аз. Алайда бұл заңды қолдаушылар да жоқ емес. Экономикалық дағдарыс кезінде ақша шашудың не қажеті бар? Менің ойымша 100-150 адам жеткілікті. Мәселен, оңтүстік жақта бір депутат 40 мың қонақ шақырыпты. Бұл ысырап қой. Жаңа заңды ұсынаушылар құжат қабылданса да оған мойын ұсынатын ешкім болмайды деп отыр. Себебі тойға келген қонақтардың санын есептеп отыратын орган жоқ. Оның үстіне заң шикі әрі жүйесіз. Дариға Ташинова, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, 24 кезет, Бішкектен. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әр шаңырақта біздің арнамыз болады.